адамдар жүгіреді ғой, иә? Иә. Неге? Неге дейсің ба? Білесің бе, жүгіру адам ағзасына өте пайдалы. Жүгіру адам денесіндегі бұлшық еттердің жұмыс белсенділігін арттырады. Сонымен қатар денсаулықтың жақсаруына да үлкен әсер етеді. Жүйелі түрде жүгіретін адамдардың ағзасы жылуды көп бөлетіндіктен олар аз ауырады. Жүгірудің пайдасы өте көп. Мәселен, жүгіру жүрек, өкпе қызметтерін күшейтеді. Денедегі зат алмасу процесін тездетіп, жүгіргенде шығатын тер арқылы ағзадағы қажетсіз нәрселерді шығарып тастайды. Тыныс алу жүйесін жақсартады. Бір көзге қарағанда жүгіру қиын жұмыс болып көрінуі мүмкін. Алайда көз қорқақ қол батыр демекші, бұл істі бастауға жексінбеген абзал. Өлі теңіз? Әке, өлі теңіз қалай өлген? Оны кім өлтірген? Оның аты шынмен де өлі теңіз бе? Неге? Неге дейсің бе? Білесің бе, өлі теңіз жердің ең төменгі жерінде орналасқан. Оған барлық қар, жаңбыр сулары, өзендер келіп құйылады. Одан ешқандай өзен ағып шыға алмайды. Суында ешкімге бермейді. Сол себептен су әбден тұзданып, ішіндегі тірі нәрсенің барлығын өлтіріп тынған. Онда балық та, балдыр да өмір сүре алмайды, суында адам іше алмайды. Ол өзі алуды біледі де, беруді білмейді. Сондықтан оны өлтірген ешкім де емес, өзінің өзімшілдігі мен сараңдығынан сол күйге душар болған. Ақылды достарым, сендер ойланта пайдарынан әдеттегідей күнделікті өмірде қолданып жүрген заттарымыздың басқа да қырлары бар екенін көресіңдер. Сөйтіп, ғажайып көріністерге куә боласыңдар. Бір қызығы, бұл қызықты тәжірибелерді өздерің жасайсыңдар, бірақ оның құпиясында өздерің ойлап тапқандарың абзал. Стақанды бетіне шейін сумен толтырдық. Кейін үстіне қанша зат салсақ та, стақандағы су тасымады. Неге? Ақылды достарым, бұл сұрақтың жауабын білетін болсаңдар, мына электронды адреске жіберіңдер. Жауабын дұрыс тауып, әрі бірінші болып хабарласқан баланың аты жөнін бағдарламамыздың келесі санда жариялаймыз. Сонымен қатар дұрыс жауабын тапқан бала Негетай бағдарламасына өзін қызықтыратын неге деген сұрағын қойып, бағдарламамыздың келесі санына түсуге мүмкіндік алады.